Аида кезексенде. Рахмет, Наташа. Қайырлы кеш. Бүгінге келіп түскен ақпараттармен таныстыруды әрі қарай жалғастырамыз. Алдымен аңдатпа. Бүгін несе рақымшылығының ережелерін бекіткен үкімет нақты кімдердің қарызын кешіретін болды. Бұл жұмыстар қашан толық аяқталады? Ең бірінші кезекте кімдердің кредиттері өтеледі? Оларға қойылар басты талап қандай? Қазақстан полициясына реформа керек деп бастама көтерген топ Алматыда қашан митингке шықпақшы? Денис Теннің өлімінен кейін құрылған қозғалыс бір жылдың ішінде не өзгерді алды? Әлде біздің ішкі істер министрлігінде министрден басқа ештеңе өзгермей ме? Қазақстанға турист болып келгенде кейіп танытып, ал шын мәнінде заңсыз жұмыс істеп жүрген қытайлықтардың саны көбейіп жатыр. Олардан қандай қауіп бар? Қытайларды жалған құжаттармен елге кіргізіп жүрген туристік фирмалардың өздері неге ресми тіркеуде жоқ? Мүгедек жандарға көмек көрсетуді оңай деп ойлай ма? Қызылорда облысында мүгедек жандардың жеке көмекшілеріне мемлекеттен берілетін қаражат неге төленбей келеді? Үкімет мұқтаж жандардың кредиттік борыштарын кешірудегі тәртіпті бекітті. Енді 13-ші қыркүйекке дейін проблемалы несиелер қоры Ұлттық банк пен Еңбек министрлігіне қарыздардың толық жабылғаны туралы ақпарат беруі тиіс. Бірақ әзірше банктер борышкерлерге хабарласып, несие қарызын өтеңіздер деп талап етулерін тоқтатпапты. Бізге жаңағы сообщение СМС-тар келеді. Неңіз кредитіңіздің пенясы өсіп жатыр, төлеңіз, сотқа береміз, сот арқылы өндіріп аламыз, арестке береміз, солай-солай. Әрине жауап берген қалай, мен бес баламен өзім екі күннің бірінде поликлиникада, больницада. Осылайша бес баласымен құлағалы тұрған баспананы мекен етіп жатқан Ильясовтар отбасы үкіметтен үлкен үміт күтіп жүр. Үш банктен алған 1,5 миллион теңгенің несиесін жабуға жағдайлары келмейді. Кредит қарызын төлеп бергенше банк алдындағы берешегіміз күннен күнге өсіп жатыр дейді. Енді Ильясовтар сияқты көмек күтіп отырған жүздеген отбасына әлі де күте тұруларына тура келетін сияқты. Ал біз үкіметтің кімдердің кредитін өтеп беретінін тағы да еске сала кетейік. Көп балалы және асыраушысынан айырылу жағдайына байланысты төлем алып отырған отбасылар, бала жасынан мүгедектер бар отбасылар, атаулы әлеуметтік көмек алушылар, ата-анасынан кәмелеттік жасқа дейін айырылғандар. Бірақ банктен алған қарыздың жалпы көлемі 3 миллион теңгеден аспауы тиіс. Ал үкімет соның 300 мың теңгесін ғана өтеп береді. Қазақстан полициясына реформа керек деп бастама көтерген топ Алматыда митингке шығады. Құрамына 15 мың адам мүшелікке өткен азаматтық топ 4-ші тамызда Абай алаңына жиналу үшін әкімдікке өтініш жолдаған. Былтыр әйгілі спортшы Денис Тен қылмыскерлер қолынан қаза тапқанда Facebook желісінде құрылған белсенділер бір жылдық жұмысына қорытынды жасады. Полиция жұмысына көңілі толмайтынын, олар аталған күштік құрылымға өзгеріс керек деп бастама көтерген. Белсенді топтың сол кездегі негізгі талаптарының бірі ішкі істер министрі Қалмұханбет Қасымов пен Алматы полициясының басшысы Серік Күдебаевтың отставкасы еді. Бірақ бір жыл өткен соң қозғалыстың мүшелері бір адамды ауыстырғаннан ештеңе өзгермейді. Біз ондай талап қоймадық дейді. Соңғы бір жылда полициямен бірлесе жұмыс жасадық деген олар ішкі істер министрлігіндегі өзгерістерге көңілдеріңіз тола ма деген сауалға ашып жауап қатпады. Қазақстан шекарасын асып, туристік визамен Алматыға келген Қытай азаматтарының бәрі бірдей Медеу мен Шымбұлақты аралап саяхаттап жүрген жоқ. Алматы облысының заңсыз көш-қонға қарсы күрес жөніндегі саптық бөлінісі 40 градус ыстықта кірпіш шығаратын цехта жұмыс істеп жүрген Қытай Халық Республикасының азаматтарын анықтады. Әріптесім Ләззат Ахметжан Оман шаң топырақтың ортасында заңсыз жүрген көрші ел азаматтарының көксеген мақсатын білуге тырысты.
Бұл қызыл кірпіш шығаратының шағынсы Қарасай ауданына қарасты Шамалған ауылының іргесінде орналасқан. Мұнда еліміздің аумағында заңсыз жүрген шетел азаматтары аз емес сияқты. Сіздер жұмысқа рұқсат алдыңыздар ма? Жұмысқа рұқсат қағаздарыңыз бар ма? Білмейсіздер, е? Жаңа құжаттарыңызды кім рәсімдеді? Құрылыс материалын жасайтын шағын өндіріс орнында Өзбекстан азаматтарымен қатар Қытайдан келген жұмысшылар да бар. Бір ай бұрын еліміздің аумағына турист ретінде кірген бұл азаматтар көші-қон заңнамасын бұзып отырғандарын өздері де білмейтін болып шықты. Өткен айдың 28 күні кірпіш шығаратын білдек жасау үшін келдік мұнда. Бір айға келдік, жұмысымыз бітейін деді. Қытай азаматтары міне мына шағын ғана бөлмеде тұрған. Міне бұлардың жататын төсек орны. Төсек орнынан бөлек бұл жерде азық түлік те сақталған. Алайда жұмысшылардың қандай жалақы үшін Қазақстанға келгені жұмбақ болып тұр. Қалай болғанда да олар үшін ешқандай жағдай жасалмаған, соған қарамастан Қытай азаматтары бәріне көнген ұқсайды. Қытай азаматтарының үстіне Қарасай аудандық сотында әкімшілік іс қозғалып айыппұл салынды. Ал олардың заңға қайшы жолмен ел аумағына келуіне мүмкіндік жасаған туристік фирмада жазаланады екен. Туристік визамен шақырған туристік компаниясының директорына 194-ші Қазақстан Республикасының 194-ші бабына сәйкес қылмыстық іс қозғалып, қазіргі таңда тергеу амалдары жалғасуда. Яғни туристік фирма басшысы заңсыз қошығонды ұйымдастырғаны үшін сотталуы мүмкін. Себебі құзырлы органдар бұл компанияның жалған мекен жай бойынша тіркеліп, астыртын жұмыс деген анықтаған. Жалпы көрші ел азаматтарының Қазақстан аумағына заңсыз келуі бірінші рет емес. Республика бойынша жыл басынан бері көші-қон заңнамасын 540 қытай азаматы бұзған. Олардың 29-ы келген елге депортацияланған. Ләззат Ахмеджанұман, Данияр Жүсіпов, Информбюро, Алматы облысы. Қазақстан мен Ресей шекарасында 500-ден астам жүк көлігі тағы кептелісте қалды. Қазір батыс Қазақстан облысындағы Сырым бекетінде ауыр жүк көліктерінің тізбегі шамамен 8 шақырымнан асқан. Ал жүргізушілер бір күннің ішінде тек 1,5 шақырымға ғана жылжығандарын айтады. Сорақсы кептелістің қашан тарайтыны, бастысы не үшін туындағаны белгісіз дейді. Сегодня 19 июля 2019 года. Граница с Россией и Казахстана. Жүргізушілер Ресейге өтеміз деп, 2 тәуліктен бері кезекте тұрғандарын айтады. Көлікте тамақтанып, сонда түнеп жүрміз дейді. Ал кеденшілер жағдайдың қашан реттелетіні туралы мәліметті бергілері келмейді. Бейресми ақпарат бойынша құжаттарды тексеретін арнайы бағдарлама істен шығып, кедендік бақылау қызметкерлері қағаздарды қолмен толтырып жатыр. Есть хочу. Еще. Сколько дней стоите? Стою здесь сутками. Чтобы пройти вот эту казахскую границу. Бүгін Қарағандыда 100-ден астам бүлдіршін күнде барып жүрген балабақшыларына кіре алмай қайтты. Өйткені жеке меншік шағын орталықтың басшысы мемлекеттік тапсырыспен жұмыс істеуді тоқтатқан. Оның үстіне ғимаратты жалға берушімен келіспеушілік туындап, дау сотқа дейін жетіпті. Ал таяқтың ұшы бізге тиіп отыр деп ата-аналар ашулы. Не надо толкать. Қарағандыдағы Нұрлы Балақай жекеменшік балабақшасының есігі 100-ден астам бүлдіршін үшін бүгін тарс шабылды. Таңғы сағат 8-де балаларын ертіп келген ата-аналар енді қайда барарын білмейді. Ең сорақысы, ақысы төленген балабақшаның жабылатыны туралы мекеме басшысы бір ауыз ескертіп айтпады дейді. Балабақшаға тастауға келдік. Бізді кіргізген жоқ. Оның алдында милициялар келді, ол кісілер те кіргізген жоқ. Сонымен әлі күтіп тұрмыз, ақшасы төленген. Сегодня муж не вышел. Бүгін жолдасым жұмысқа шықпай, баланың қасында қалды. Мен баламды мұнда алып келгім келмеді, себебі бірін-бірі итерген адамдарды көргенін қаламайым. Жекеменшіктегі Нұрлы Балақай балабақша мемлекеттік тапсырыспен 3 жылдан бері жұмыс істеп келген, бірақ келісім шартты бұзуға тура келді дейді орталық қызметкерлері. Өйткені ғимарат иесі жалдау ақысын ай сайын шарықтататынын айтады. Сөзінше мамыр айынан бері ғимараттың ақшасы төленбей келеді екен. Аренда майдан бастап төленбей жатыр, өйткені майдан бастап сот болып жатыр. Сот болып жатқан кезде түгел тоқтатылады. Мәселеге қалалық білім беру бөлімінің мамандары да кірісті. Мәлім болғандай, кәсіпкер бұған
дейін оларға мемлекеттік тапсырыспен жұмыс істемейтінін хабарлап ресми хат жіберген екен. Айтуларынша, 100-ден астам отбасыны қиын жағдайға қалдырған мәселе жақын арада шешіледі. Әрине, балалар далада қалмайды. Міндетті түрде мектепке дейінгі орталыққа орналастырылады. Егер балабақша басшысы мен әкімдік арасындағы келісімшарт бұзылған жағдайдың өзінде балалар басқа жерге орналастырылады. Балабақша басшылығы балаларды коммерциялық негізде қалдыруға дайын, яғни ата-аналар мемлекеттік тапсырыс бойынша 11 мың емес 45 мыңның шамасында ақша төлейтін болады. Дегенмен негізсіз бағаны аспандатпауға уәде етті. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Информбюро, Қарағанды облысы. Ал Қызылорда облысында мүгедек жандардың жеке көмекшілері шу шығарды. Олар бірнеше айдан бері тиісті қызмет ақымызды ала алмай жүрміз дейді. Осылай деп күйінген көпшілік осы кезге дейін мәселенің шешілуіне билік бірде бір ықпал жасамады деп ашулы. Мүмкіндігі шектеулі жандарды күткен үшін мемлекет төлейтін ақыға қолы жетпей жүрген мүгедектердің жақындары әкімдікке арыздарын айтып тағы келді. Жеке күтушілер жиында айқайға басты. Бұған негізде жоқ емес. Ашуға булыққандар қызмет ақыларының мамыр айынан бері төленбей жатқанын айтады. Сонда мен жұмыс істей алмасам, е мына ақшаны төленбейтін болса, немесе онда сізге неменеге ондай ультиматум қоятында? Жарымжан жақындарын күтіп отырған жандар мемлекеттен айына бұған дейін 40 мың теңгеге жуық қаражат алып келген екен. Мүгедекті күтіп отырғандықтан басқа жұмысқа шыға алмаймыз дегендер осы қаржымен отбасын асырап, науқастың қажеттілігіне де жеткізуге тырысамыз дейді. Жиналғандар ақыларын ала алмай отырғандарын айтып аудан әкімдігіне бірнеше рет барыпты. Алайда бізді толғандырған түйінді шенділер тарқатуға асығар емес дейді. Ал әкімдіктегілер мемлекеттік сатып алудан жеңімпаз атанған компания жеке көмекшілердің ақысын беруге тиісті деп отыр. Орындаушы келісім шартқа сәйкес жұмыс істемей жатқандықтан бүгінде құзырлы органдарға шағым білдірдік дейді. Құзырлы органдарға бәрін осындай түсіндірме беру мәселені шешпеу жөнінде хаттар жолданып жатыр. Егер де осылай кететін болса, алдағы уақытта енді болмаса сот тәртібімен шешілуі. Ал тапсырыс орындаушы мекеме мемлекет бөлген қаражат жеткіліксіз деп отыр. Өйткені бұған дейін әр жеке күтушіге 30 мың теңгеге жуық ақша төленетін дейді. Нұрсұлтан Назарбаевтың қаулысына сәйкес қаңтар айының бірінен бастап бұл тариф 42.500 теңгеге өсіпті. Тұқ соглашениемен сұрап отыр ақша заң аясында, как положено, мынаны көрсетіп барлығын. Білмеймін енді, арман қарай, значит, сотқа береміз. Осылайша мәселені бір-біріне сілтеген жергілікті атқарушы билік пен жеке компанияның жауаптарынан шаршаған шиелліктер енді өздері де органдар көмегіне жүгінбек. Абай Нұржан, Рахымжан Сқақов, Информбюро, Қызылорда облысы. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев алғаш рет жан сырын ақтарып журналистке бүкпесіз сұхбат берді. 31-ші арна оның отбасы туралы еңбек жолы мен өмірлік ұстанымдары жайында кең көлемдегі шынайы пікір алмасуынан мазмұнды деректі фильм әзірледі. Мұрағат деректері мен сирек материалдар қолдану арқылы дайындалған фильмді жексенбі күні сағат 22:00-де көрермен назарына ұсынамыз. Президенттік қызметке кіріскелі кең көлемде сұхбатты алғаш рет берген Қасым Жомарт Кемелұлы қоғамдағы маңызды мәселелерге көп тоқталған. Социализм ұғымын тарқатқан ол қоғамда әлеуметтік теңдік болғанын қалаймын дейді. Әсіресе Қазақстандағы интернет желісіне қатысты соңғы кездегі әлеуметтік желілердің жұмысын шектеу туралы да президенттің өз пікірі бар. Другое дело, что нужно иметь свою правду, как говорится, уметь доносить ее через те же социальные сети. Вот ТВИТ для меня – это личное телеграфное агентство. Зачем мне вызывать журналистов, давать интервью или что-то объяснять, когда есть ТВИТ? Арыстың Сырдария елді мекенінің тұрғындары жарылыстан қатты зақымданған үйлерін жамап жасқай саламыз деген құрылышылардың әрекетіне наразы. Іргетасы жарылған баспананы түгелдей бұзып, қайта тұрғызбаған жағдайда алғашқы жауын шашынан құлап қалу қаупі жоғары дейді олар. Бірінші ақау актісін жасаған жауаптылар күн өте келе бастапқы уәдеден тайқып отыр. Қазірдің өзінде наразы пікірді тыңдағысы келмейтін олар баспана құлап қалатын болса, жауап беруі екі талай дейді халық.
Қараша халық толықтай бұзылуға жататын баспаналарды бұзбаймыз деген жауаптылардың әрекетін түсін алмай отырғанын айтады. Әубаста бұзып қайта саламыз десе, уақыт өте келе уәденің күші жойыла бастады дейді. Жамап жасқауға келмейтіні көрер көзге байқалса да, жанайқайымызды естір құлақ қалмады деп отыр. Асыныққа бұлардың жібергіш жоқ. Сонда мен сонда алтын балашағымен ол бетон жарамаса, маналда балдап сеппер, сонда асында отыра беріп, қарадай бір басылып өлу керек пе енді балашағымен қосылып. Тұрғындардың енді бір алға шақтыдегі ақаулар күн өткен сайын азайып барады. Құрылысшылар қысқартуға неге құмар, ақша жетіспейді ме, әлде жауапкершілік жоқ па деп ашулы. Терезелерді істеп береміз дегенде полностью үйдегі терезелерді ақ жазылған бәрі істелді сол күні, 2 июль күні. Кеше 17-сіне келді де 4 терезеңді ауыстырып береміз деді. Бүгін келіп азанда 2 терезеңді істейміз, қалғанын көзін сап береміз. И остальное забьешь деді ғой, короче, грубо говоря. 15-ші сектордағы Сырдария елді мекеніне Алматы облысы мен Түркістан облысының Бәйдібек ауданы жауапты ретінде бекітіліпті. Олар мұндағы 854 үйдің 600-ге жуығы әртүрлі деңгейдегі жөндеуді қажет ететінін айтады. Бірінші келген кезде 6 терезеде, 12-ін 4-те болды, енді 2-ге түсті дегеннің барлығы мұнда айтылып жатыр. Именно зардап шеккен бүгінде есігі болады ма, тесігі бола ма, дуалы бола ма, оның барлығы істелінетіндігі ешкімнің күмәні жоқ бүгінде. Шамалы халықты сабырлыққа шақырып жатырмыз. Ал үйімізде мүгедек жан бар, қарт кісі бар еді. Кезектен тыс жөнделсе деп сұранғандарға тапсырмаға сай жөндеу көшенің басынан басталатынын айтады. Ерлан Қуандық, Жұмабек Тастанұлы, Информбюро, Түркістан облысы. Алдағы 3 күнде еліміздің көп өңірлерінде қалыпты нормадан асқан аптап ыстық болады деп күтілуде. Мәселен, Алматы облысы тұрғындарының ұялы телефондарына кешеден бері ауа температурасы 43 градусқа дейін көтерілетіні жөнінде хабарламалар келіп жатыр. Ал әлеуметтік желілерде аптап ыстықтан бағдар шамның балқып, асфальттардың еріп, тіпті көліктеріне душ орнатып алған адамдардың видеолары тарауда. Жәтке ас жерсей душыңызды. Керемет. Аптап ыстықтан қорғанған тұрғын осылайша көлігіне душ орнатып алған. Қалаған уақытында суды қосып, салқындап отырады. Қазір бұл видео әлеуметтік желіге тарап, көпшіліктің қызығушылығын тудыруда. Сарағаш, 55 градусов жары. Все плавится. Ал Сарағашта 55 градус ыстықтан бағдаршамдар балқып жатыр деген бұл видеоны әкімдік жоққа шығарды. Сарағаш әкімдігінің мәліметінше бағдаршам күннің ыстығынан балқымаған, ауыр жүк көлігі сындырып кеткен. Алматыда Тимирязев көшесіндегі асфальт күннің ыстығына шыдас бермей балқи бастапты. Әлеуметтік желіде аптап ыстыққа шыдамай асфальттың ери бастағаны туралы видео тарап кеткен соң Алматының әкімдігі нақты жолдың бүлінуіне не түрткі болғанын анықтады. Тау мақсатында зерттеу жүргізіп жатқанын жеткізген. Ал Қазгидромет мамандары алдағы 3 күнде ауа температурасы 43 градусқа дейін көтерілетін айтады. Болжам бойынша еліміздің солтүстік облыстарында салқын болады. Мұндай күн райы оңтүстік шығысқа да әсерін тигізіп, кей жерлерде қысқа мерзімді жауын-шашын болып, найзағай, дауыл, бұршақ жауады. Ал оңтүстік облыстарда ауа температурасы 38 градустан 43 градусқа дейін көтеріліп, аптап ыстық сақталады. Басынан күн кеткен жағдайда тұрғындарға айтатын кеңесіміз, біріншіден жаңағы жағдай нашарлаған науқасты салқындатылған бөлмеге жатқызып, аяғын жоғарғы көтеріңкі жағдай жасап, салқындатылған сусын беріп, және де маңдайына, қолтық астына, тізе астына салқындатылған компресс басуға болады. Сондай ақ дәрігерлер күннің ыстығында тәтті сусын емес, таза су ішуге кеңес береді. Самал Қабышева, Қанат Өмірәлинов, Информбюро. 90-шы жылдардан бері қоғамдағы кемшіліктерді карикатура жанрында қағаз бетіне түсіріп жүріп, карикатура королі атанып кеткен суретші Еркін Нұрасхан бүгін 100-ден аса туындысын Нұрсұлтандағы ұлттық музейге әкеп қойды. Автор қазіргі саясаткерлер мен өнер қайраткерлері өзге де танымал тұлғалардың әзіл портреттерінде қайталанбастай етіп жасаған. Суретшінің жеке көрмесінде қазіргі мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтан бастап, Бердібек Сапарбаев пен бұрынғы мәдениет министрінің әзіл бейнелерін кездестіруге болады. Суретші мұндай портреттерді жасап шығару үшін қағаз бен қалам кейіннен түрлі түсті етіп аралас технологияны қолданған. Сондай-ақ автор сатиралық туындылар арқылы қоғамдағы түйткілді мәселелерді жеткізуге тырысқан. Суреттер 42-тің 10-на дейін көрмеде тұрады, одан кейін суретші өзінің туындыларын музей қорына сыйға тартпақшы.
Бұл сынды, ол жанашырлықпен айтылған сын деп қабылдау керек. Осы қоғамды басқарып отырған азаматтар, үлкен лауазымды адамдар, олардың портреттері болама жақсы қабылдап жатыр. Тіпті сол жаңа өзілер кейіпкер болғандар іздеп келіп, рахмет айтып кеткендер болды. Бүгінге осы, біз өздеріңізбен келесі аптаға дейін қоштасамыз. Жаңалықтармен таныстырған Наталья Райым және Аида Боранбай. Аман сау болыңыздар. Приятных выходных. Увидимся в понедельник.